Барлық үкіметтік емес ұйымдар енді өз қызметі туралы мәліметтерді 31 наурызға дейін бірыңғай дерекқорға өткізулері тиіс. Олай етпеген жағдайда 1 сәуірден бастап олар мемлекеттік сатып алуларға қатыстырыла алмайды. Бұл туралы еліміздің дін істері және азаматтық қоғам министрінің арнайы бұйрығы шыққан. Айта кетейік, өткен жылдың 1 наурызынан бастап үкіметтік емес ұйым дерекқоры ақпараттық ресурсы өз жұмысын бастаған еді. Жаңа тәртіп бойынша қоғамдық бірлестіктер бірнеше жеңілдіктерге де ие болды. Атап айтсақ, құрылтай құжаттары есеп теңгерімді ұсынуға талап ететін нормалар жойылды. Ұйымның кіріс және шығыс туралы тармақтары салық есебінің нысанына сәйкестендіріліпті. Жауапты ведомство деректер базасына өз уақытында мәліметті тапсырмаған, әрі жалған ақпарат берілгендер әкімшілік жазаға да тартылады. Ал қоғамдық ұйым өкілдері бұл жаңашылдыққа оң көзқарас танытып отыр. Арнайы бір министрлік болса, осы үкімет емес ұйымдарын бақылайтын, бізге көмек беріп отыратын тікелей жаңағыдай нелер, әлеуметтік мемлекеттік конкурстар жариялап отыратын деп армандайтын ек, сол арманымыз орындалды. Енді азаматтық қоғам және дін істері министрлігі арнайы министрлік құрылғаннан бері біз барлық үкімет емес ұйымдар өз деректерін сол министрлік арқылы неге әділет министрлігіне жаңағы электрондық базаға тіркеп отырады.